Біздің ауылда бұл ойынды кальмар деп атады. Ойынның ережесі өте оңай. Команда екіге бөлінеді. Шабуылшылар және қорғанушылар. Шабуылшылар сызықтың сыртында бір аяқтап қозғалады, қорғанушылар сол кальмардың ішінде екі аяқпен жүре береді. Егер қандай да бір шабуылшы сызықтан асып кальмардың ішіне кіріп кетсе, ол екі аяқпен қозғалу мүмкіндігіне ие болады. Ішіне кіріп алған соң шабуылшының мақсаты анау тұрған кальмардың басындағы үшбұрыштың ішіне ену керек. Ал қорғанушылардың мақсаты шабуылшыларды қалай да болса сызықтың сыртына итеріп тастау керек. Сол кезде шабуылшы өлген болып есептеледі. Ал шабуылшы бой бермей қалай да болса үшбұрыштың ішіне кіре қалса, онда банзай деп айғайлайды. Ол дегенің осы ойында жеңімпаз атанғанын білдіреді. Болма, түсінікті ғой, а? Енді видеоны бастаймыз. Игра в кальмара. О, мына ақшаны бер маған ба? Кайон деген қызыңның туған күні бүгін. Соған сыйлық апарып бер сол ақшаға. Мына ақша жетеді деп тұрсың ба? Кішкене берсей тағы. Көп сөйлеме балам. Өзің еңбегіңмен тап. Бер деген соң бере салшы енді. Қап, құдайым-ай. Ту, міндет зімбей берші. Қанекей тұра тұр. Пин-кодты енгізіңіз. Пин-код өтірік. Тұра тұр, достым. Пин-кодты үш рет терсең, картаңды блоктап тастайды. Кішкене ойлану керек. Жақсы болды, алды. Кәне, шап. Қап, сайтан алғыр. Сен 9-шы номері тат деп едің ғой. Нөмір 6-шы сайгүлге шығуда. Оны ешкім тоқтатар емес. Алдыға тіктім, айттым ғой ана 6 отат деп. Міне сіздің 4,5 миллион боныңыз. Үлкен рахмет. 10 мың болды өзіңіз аласаңыз. Сағыз алып шайнайсыз. Кән, көрсетші. Кәні. Кән. Оя. Тәтсінай. Мен берген ақшам бәріне тәтті нәрсе жеп сыпсыңыз сені. Егер айдың соңына дейін бермесең, көзің жұлып алам. Ұқтың ба? Келіспейсің мені? Жоқ, келсем, қайтарам дейм. Папаң саған туылған күніңе не алып келді деп ойлайсың? Сен білдің бұл не екен? Ол тапанша емес. Жай үшін шүріппесін басып, оттық ретінде пайдаланып темекіңді шеге бересің. Сондықтан қазірден үйрене бер, е? Не болды? Ұнады ма? Онша қатты ұнамады. Мырза, маған уақытыңызды бөле аласыз ба? Ары отыршы, тұмауың жоқ беді. Жоқ, сізден бір нәрсе сұрай қояйын деп едім мен негізі. Темекі ма? Темекің болса тез тұтандырып алды кетші бар аняқа. Жоқ, сіз түсінбедіңіз. Фишка деген ойын ойнап едіңіз. Егер сіз ұтсаңыз, әрбір жеңісіңізге 100 мың воннан лақтырам. Онда мен бастаймын. Солай ма? Ұтылған жағдайда бетіңізді ұстай саласыз. Қалай ол? Осылай бетіңді тосасың. Сен кімсің? Қалайша менің бетімнен ұруға дәтің бар? Егер көңіліңіз толмаса, маған қоңырау шалыңыз. Немене тағы шыбағансың ба? Жоқ, мен бүгін қуаныштымын. Өйткені мен ақша таптым. Сен тағы түстіктің ба? Мейлі қоя берші. Мә көп сөйлемеш. Нан ал да кетші үйіңе. Мә, сдача керек жоқ. Ақмақ бұл қымбат тұрады негізі.